Францияда президенттік сайлауға бір аптадан аз уақыт қалды, алайда үміткерлерге қарсы наразылық шеруі толастар емес. Бұл жолы ел астанасы Париждегі ереуіл соңы полицейлермен қақтығысқа ұласты. Наразылық шарасына 400-ге жуық адам қатысқан, олар президенттікке үміткер Мерлин Ле Пен билікке келсе, жергілікті тұрғындар мен босқындардың құқығын шектеуі мүмкін деп байлам салып жатыр. Өйткені Ле Пен ханым жетекшілік ететін Ұлттық фронт партиясы евроинтеграция мен мигранттарға қарсы саясат жүргізеді. Ереуіл әуел баста бейбіт түрде өткен еді, алайда кейіннен жиылған жұрт тәртіп сақшыларына пиротехникалық заттар мен от танатын бөтелкелер жаудырған. Полицейлер лашсыз көзден жасақ затын газ қолданды. Айта кеткен жөн, Францияда президенттік сайлаудың бірінші кезеңі 23 сәуірде өтеді. Егер үміткерлердің ешбірі 50%-дан астам дауыс жинай алмаса, саяси доданың екінші кезеңі 7 мамырда өтуі мүмкін.